21-ші ғасырда қоғам мен мемлекет дамуының басты тетігі білім беру болып отыр. Рухани мәдени саласының ынғаюына, адами қасиеттердің жоғарлауына, жеке адамның сапалық ерекшелігінің өрлеуіне білімнің ғана құдіреті жететіні анық. Әрбір елдің өркендеуі, тұғырының биік болуы да білімге келіп тіреледі. Ал оны дамыту үшін жетілдіріп, үнемі жаңартып отыру қажет. Өскелен ұрпақтың білім алуына жағдай жасау мақсатында біздің өңірде де жүйелі жұмыстар атқарылып жатыр. Өткен жылы қаланың білім беру саласын дамытуға 43 миллиард теңге бағытталған, оның 192 миллион теңгесі мектептерді жаңартуға жұмсалды. Оның ішінде күрделі жөндеумен қоса ағымдағы жөндеу де бар. 54 білім беру мекемесін қалпына келтіру жұмыстарына 691 миллион теңге бағытталған болатын. Қалаға қарасты ауыл мектептерін жаңартуға, материалдық техникалық базасын нығайтуға көп көңіл бөлінді. Барлығы жаңағы 54 мектепте 192 жоба бойынша жұмыс жүргізілді. Енді бұл ақырғы бізде осы 20 жыл көлемінде ауыл мектептеріне көңіл бөлінбеген болатын. Енді былтырғы жылдың бір өзгешелігі барлық ауыл мектептерінде жаңағы жөндеу жұмыстары жүргізілді. Кейбір мектептерде шатыр жөндеді, кейбір мектепте жаңағы еденді ауыстырды, кейбір мектептерде терезені ауыстырды, сол сияқты барлық мектептерде бізде жөндеу жұмыстары жүргізілді. Сонымен қатар 2023 жылы мектептердің материалдық техникалық базасын нығайтуға үлкен көңіл бөлінді деп айтуға болады. 2023 жылы мектептердегі 53 кабинет қажетті құралдармен жабдықталды. Оқуға құштар мектеп, оқуға құштар ұлт жобасы аясында 51 мектепте кітапханалар қалпына келтірілді. Қазірде қалаға қарасты білім беру ұйымдары бейне бақылау жүйелерімен 100% қамтылған. 2023-2024 оқу жылының басында Семейде 5605 балаға орын тапшы болған. Мәселені шешу үшін облыс басшылығы тарапынан бірқатар шаралар қолға алынды. Абай облысы құрылған кезде Абай облысы әкімі және Қазминералс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі арасында меморандум жасалған болатын. Сол меморандумға сәйкес қазіргі уақытта біздің осы қаламыздағы Заря ықшам ауданында 1200 орындық мектептің құрылысы қарқынды жүргізіліп жатыр. Атап айтқанда, биылғы жылы біз осы 24-ші жылы 3 мектеп құрылысы аяқталып, іске қосылады деп тосып отырмыз. Бұл әрине біздің қала үшін үлкен қуанышты жағдай болады. 18 автокөлік Семейдегі жалпы білім беретін мектеп оқушыларын тегін тасымалдайды. Қаланың шеткері 41 ауданынан 1363 оқушы қатынайды. Бұл қызметті қаладағы 8 мектеп іске қосқан. Біздің мектептерімізде жаңағы осы алыс аймақтан келетін, ауылды мекендерден келетін оқушылар үшін тасымалдау ұйымдастырылған. Жаңағы тасымалдау үшін, оқушыларды осы тасымалдау үшін 18 автокөлік жұмылдырылған. Жаңағы олардың бәрі техникалық талаптарға сай. Қазіргі уақытта жұмыс жасап жатыр. Бүгін оқу жылында біздің оқушыларымыз бірқатар жетістіктерге жетті. Жаңағы Семей қаласының мектептер командасы облыстық олимпиадада, облыстық турда, жаңағы ғылым негіздері пәндері бойынша олимпиаданың облыстық турында бірінші орынға иеленген болатын. Яғни бірінші орында бізде номер 37-ші гимназия, екінші орында 6-ші гимназия, үшінші орында Шәкәрім атындағы көп салалы гимназия, және төртінші орында бізде экономикалық лицей тұр. Жаңағы 2023 жылы, осы 23-24 оқу жылы қалалық олимпиадаға 1300-ден аса оқушы қатысты ғылым негіздері бойынша, солардың 52-сі жаңағы жүлделі орындарға ие болды. Қазіргі уақытта біз 18 оқушымыз республикалық олимпиадаға жолдама алып, соны қатысуға дайындық жұмыстары жүргізіліп жатыр. У
озық біліммен тәнтетері зерек шәкірт тәрбиелеу ұстаздардың басты мақсаты. Назарбаев зияткерлік мектебі дарынды балалар білім алатын еліміздегі халықаралық мәртебесі бар мектеп. Онда оқу ауыл мен қаладағы әрбір дарынды шәкірт үшін таптырмас мүмкіндік. Биыл Семей мектебіне алғаш рет өркен білім беру грантына резервтік тізімнен қосымша 54 оқушыға білім гранты берілді. Жыл сайын Семей қаласындағы физика-математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінде білім алу үшін 6-шы сынып оқушылар үшін тестілеу өтеді. Іріктеу екі кешенді сынақтан тұрады. 2023-2024 оқу жылы қарсаңында осы тестілеуді сәтті тапсырған 120 бала Қазақстан Республикасы президентінің өркен білім беру грантына ие болған. Өзге оқушылар резервтік тізімге жазылды. Енді міне оқу жылының 3-ші 90-нан бастап резервтегі 54 балаға да грант беріліп отыр. Семей мектебінде білім алуға іліккен оқушылар қатарында Астана, Алматы қалалары мен Жетісу, Шығыс Қазақстан, Абай облыстарының тұрғындары бар. Бүгінгі күні біз жаңа жылдағы алғашқы сабақ күнін жақсы жаңалықпен қарсы алып отырмыз. Себебі біздің мектепке қосымша өркен білім беру грантынан резервтік тізімнен қосымша 54 оқушыға мүмкіндік беріліп, осы оқу жылының 3-90-нан бастап, яғни бүгінгі күннен бастап осы мектепте оқуға, яғни сол білім грантын алуға барлық мүмкіндіктер беріліп отыр. Осы қуанышты жаңалықпен жаңа жылымызды бастап отырмыз. Бұл әрине ата-аналардың, оқушылардың еңбегінің ақталуы. Осы оқушылар болашақта біздің мектептің ұсынып отырған барлық мүмкіндіктерін тиімді пайдаланып, өз білімдерін жетілдіреді деген ойдамыз. Назарбаев зияткерлік мектебі халықаралық білім беру стандарттарына сай. Озық мектепте білім алуды армандайтын оқушылар көп. Резервтік топтан грант алуға мүмкіндік берілген оқушылардың қуанышында шек жоқ. Менің Назарбаев мектебіне түсу мақсатым болашаққа көптеген мүмкіндіктер көп. Және де болашақта жақсы мамандық иелері болуға болады. Өзіме ұнады. Бұл жаққа тапсыруымның себебі 2022 жылы жазғы мектеп жобасы аясында 10 күндікте осы Назарбаев интеллектуалды мектебінде болдық. Маған өте ұнады, өте қызықты болды. Сол үшін осы мектепке тапсыруды ұйғардым. Мектеп үші жылы жақсы, мұғалімдері өте сыпайы, әрі білімді. Мен өз білімімді одан ары жетілдіріп жатырмын. Бүгінгі күннің өзінде көптеген нәрсе үйрендім. Я была очень рада, потому что мен өте қуанышты болдым, себебі мен Назарбаев зияткерлік мектебіне оқуға түскім келген. Мен алғашында оқуға түсе алмай қалғанда қатты ренжіп, оқуға деген құлшынысым жоғалып кетті. Ал оқуға түскенімді білгенде қуанышымда шек болмады және оқуға деген ынтам пайда болды. Алдымен ата-анама қоңырау шалып, осы хабарды айтты. Содан кейін олар маған хабарласып, мектепке қабылданғанымды жеткізді. Мен басында бұл өтірік деп ойладым, бірақ содан кейін біз Назарбаев зияткерлік мектебіне барғанда ғана мұның барлығы шынайы екенін түсіндім. Мен сонда оқитынымды елестеткенімде қатты таң қалдым. Зияткерлік мектеп алдағы оқу жылында осы мектепке түскісі келетін 6-шы сынып оқушыларының құжаттарын қабылдауды бастады. Еліміздің үздік білім ұясында оқып, өркен білім беру грантын алуға оқушылардың толық мүмкіндіктері бар. Білім саласын дамытуда жасанды интеллекттің рөлі зор. Бұл технологияны қазірде Семей мектептері қолдана бастады. Жасанды интеллект ұстаздарға көмекші құрал болса, оқушылардың білімге деген қызығушылығын арттырып отыр. Мұғалім жұмысының маңызды кезеңі сабаққа дайындық. Технологияны тиімді пайдалану бұл уақытты кем дегенде екі есеге қысқартуы мүмкін. Қазірдің өзінде түрлі көмекші бағдарламалар бар. Мысалы, ChatGPT сабаққа қажетті материалдарды 1 минутта дайындап береді. Оқушылардың тапсырмасын санаулы минутта тексеріп береді. Ал FET Colorado зертханалық жұмыстар орындалатын платформа. Жаңа технологияның мүмкіндіктерін белсенді қолданып жүрген мұғалімдердің бірі физика пәнінен беретін Айтолқын Берікбосынова. Ол жасанды интеллект педагогтардың сабаққа дайындығын жеңілдететінін айтты.
Көбінесе оқушылар кітапты оқығысы келмейді. Кітаптың бетінде көп беттер болатын болса, оны оқушы қызықпайды. Сол үшін біз оқушыларды қызықтыру үшін көптеген әдіс-тәсілдер қолданамыз. Мысалы, жасанды интеллект қолдану, я қазір қатты даму жатыр. Мен өзімнің сабақтарымда күнделікті БЖБ немесе ТЖБ алған кезде осы жасанды интеллект қолданамын. Жалпы физика пәнінде, мысалы, көбінесе құралдар болмай қалған жағдайда немесе қазір онлайн оқуға аяз күндері болған кезде балалар онлайн оқитын болып қалады ғой. Сол кездерде мен FETCALARADA әдісін қолданамын сабақтарда. Zoom арқылы немесе онлайн мектеп платформаларын қолданамыз. Сол арқылы оқушылар FETCALARADA сайтына кіреді де, өздеріне керекті тақырыптарды жазып, ары қарай зертханалық жұмыстар жасай алады физика пәнінен. Жаңашыл тәсілдердің бірі QR әдісі. Оқушылар кітапқа қарағанда берілген платформа арқылы тапсырма орындаған әлді қайда тиімді екенін жеткізді. Физика пәнінде біз үнемі қиынырақ тақырыптар өтеміз. Осы тақырыптарды біз түсіну үшін үнемі тәжірибелер жасаймыз. Ол тәжірибелерді біз сол жолмен, яғни QR әдісі арқылы да түсіне аламыз. Мысалы, қалай электр тоғын алуға болады, жылу өткізгіштік туралы қызықты тәжірибелерді түсіне аламыз. Менің өзім кітапты оқығаны қарағанда осылай QR-ға өтіп, видео көрген өзіме өте қатты тиімді және де қызықтырақ. Ұстаздар жасанды интеллект көмегімен өтетін сабақтар оқушының интеллектуалдық дағдыларын дамытатынын айтты. Жаңа технологияларды оқу барысына енгізіп жатқан өңірдегі мектептердің ұстаздары кезең-кезеңмен семинарға қатысып, біліктіліктерін арттырып тұрады. Мұғалімдердің пікірінше, жасанды интеллект оқулықтарды алмастырмағанымен оларды толықтырып отыр. Жас ұрпаққа сапалы біліммен бірге саналы тәрбие беру қай кезде де өзектілігін жоғалтқан емес. Қазірде солай. Арғы ата-бабаларымыз жас өренді елін, жерін сүюге үндеп, ұлттық салт-дәстүрмен сусындатуды мұрат тұтқан. Сол рухани үндеу бүгінгі күнге жеткізді. Ұстаздардың пікірінше білім мен патриоттық тәрбиені ұштастыру аса маңызды. Білім ордаларындағы тәрбие бағытының бірі де осы. Мәселен, нөмірі 16-шы Төлеубай Аманов атындағы жалпы орта білім беретін мектепте мектеп музейі патриоттық тәрбие негізі атты дөңгелек үстел өтті. Мектеп тарыдай болып кіріп, таудай болып шығатын білім ордасы десек, тәрбиенің асыл діңгегі осы жерден басталар сөзсіз. Мектеп музейі патриоттық тәрбие негізі аталатын жиынның да басты мақсаты осы. Яғни оқушылардың отанына, халқына, өткен тарихына деген мақтаныш сезімін қалыптастыру. Шараға Семей қаласындағы барлық мектептердегі директорлардың тәрбие ісі жөніндегі орынбасарлар жиналды. Бұл диалогтық алаңның негізгі мақсаты жаңағы мектептердегі мұражайлардың жұмыстарын жандандыру, солардың жұмыстарын әрі қарай дамыту. Осы мектепте өтіп жатқан негізгі себебі бұл мектеп бірнеше жыл бұрын осы мектепті мұражайы қалалық сайыста бас жүлдені жеңіп алып, Шығыс Қазақстан облысы бойынша да бірінші орынды иеленген болатын. Бұл жұмыстағы, бұл мектептегі жаңағы Аманов атындағы мектептегі мектеп мұражайының жұмысы өте ауқымды. Мектеп мұражайларында оқушылар туған өлке тарихымен, мәдениеті және табиғатымен танысады. Түрлі жәдігерлердің, құжаттардың түпнұсқасын көріп, мәліметтер мен деректерді іздестіру, жинақтаумен айналыса алады. Нәзгүл Иманғожина нөмірі 16-шы мектеп түлегі, жоғары оқу орнын тәмамдаған соң осында жұмысқа тұрды. Мектептегі қызметін бастағалы 10 жылдан асқан маман мектеп музейлерін еліміздегі мұражайлар желісінің ерекше бөлігіне жатқызуға болады дейді. Біз әртүрлі мұражайлармен жұмыспен таныстық, сонда әр мектеп өзінің бір ерекше дүниесін ұсынуға тырысады. Мысалы, біреу этнографиялық бағытта, біреу тарихи бағытта, біреулер жаңағы тек мектептің өзінің тарихына ғана арналған болса, бізде барлық саланы қамтуға тырыстық. Өйткені өскен ұрпақтың бойында жаңағы жаһандық құзыреттіліктер басым түсіп жатқан кезде олардың ұлттық жаңағы өнерге таныстыру, ұлттық өнерге баулу, ұлттық мұрамызды насихаттау үлкен бір қиындық туғызып жатыр. Сондықтан біз осы ұлттық жаңағы мүддемізді жүзеге асыру бағыттарын арнайы әлеуметтік желілерге салып осы мұражайдың жұмысын насихаттауды қолға алып жатырмыз.
Қатысушылар жиын барысында бір-бірімен тәжірибе алмасты, енді осы бағытта белсенді жұмыс жүргізуді жоспарлап отыр. Мектеп мұражайлары оқушыларға рухани мәдени тәрбие беретін, ұлтымыздың асыл мұрасын насихаттайтын орынға айналу керек, дейді мамандар.